Үндістанда содырлар әскери қызметкерлерге шабуыл жасады. Салдарынан 4 адам көз жұмып, тағы 4-еуі жарақат алған. Құрбандардың бірі бейбіт тұрғын. Өзгесі жауынгерлер, әскерлер лаңкестікке қарсы операциядан қайтып келе жатқанда қаскөйлер күтпеген жерден атыс ашқан. Сарбаздар қарсы оқ атқанмен содырлар ізін суытып үлгерген. Қазір олар іздестіріліп жатыр. Оқыс оқиға елдің солтүстігіндегі Джамму және Кашмир штатында болған. Жалпы кейінгі кезде мұндағы жағдай тыныш болмай тұр. Бұл 3 апта ішінде штатта әскерлерге қарсы жасалған 4-ші шабуыл. Түн ортасында сырттағы атысты естіп шошып ояндық. Қарулы қақтығыс шамамен 1 сағатқа созылды. Біз үйдің астыңғы қабатында жатқанбыз. Анам жоғарғыда болатын. Атыс тоқтағаннан кейін көтерілген кезде оның жансыз денесін таптық. Сонда қаңғыған оқ қанмен қаперсіз жатқан анама тиіп, жазықсыз құрбан болды.